Қоқыс пен қолаңса, елорда тұрғындары үйгейсіз жандардың мекеніне айналған автобус аялдамаларының жағдайына шағымдануда. Сөздерінше, іші мүлдем тазаланбайды. Қолқаны қабатын күлімсе иістен қақаған қыста қоғамдық көлікті сыртта күтуге мәжбүр. Паналауға жарамай қалған жабық аялдамалардың жай-күйімен әріптесім Қаламқас Нысанбайды көріп қайтты. Нұрсұлтандағы жылай алдамалардың кейбірінің сыйқы осындай. Олардың тазалығына деген тұрғындардың шағымы көбеймесе азаймай тұр. Мына жақта ғана бір остановка бар ғой. Құдай берді олы. Соның жанында ғана төбесінде магазин, астының бәрі бұлық адамы өткізді. Бәрі бірдей емес, конечно. Кейбіреуі лас болып жатады, кейбіреуі таза болып тұрады. Ана теплый остановкадар ғой, кейбіреуі сасып атады. Ішінде арақ ішетін кісілер жатады кейбіреу ішінде. Мысалы, Абылайхан көшесінде орналасқан мына бір аялдамада тұру мүмкін емес. Себебі қолқаны қапқан иіс шашылған қоқыс. Осының салдарынан кейде тұрғындар автобуста сыртта тұрып күтуге мәжбүрміз дейді. Қыруар қаржыға салынып, қоқысқа толған мұндай аялдамаға жолаушылардың көбі кірмейміз дейді. Себебі ондағы сасық иістен ішінде тұру мүмкін емес дейді. Мен аялдамаға келдім, теплый аялдамаға. Сосын автобус күтіп қалдым. Ішіне кіріп жылынайын, ішінде бомж дейді ғой. Бес бомж отыр екен. Ішінде кәдімгідей ішімдіктер ішіп отыр. Кіре алмайсың. Анда екі жас бала тұрды. Оқушылар, 9-10 оқитын оқушылар. Ішіне кіру мүмкін емес. Ішіне кірсең уже иіс шығады. Тоже бутылкалар жатыр, қоқыстар жатыр. Кіру мүмкін емес. Қала ішіндегі тазалығы сын көтермейтін жабық аялдамалардың басым бөлігі Алматы ауданында болып шықты. Абаттандыру және қоғамдық кеңістікті дамыту бөлімінің басшысы Бақтияр Топаев жылай аялдамалардың түнгі уақытта жабылмайтынын айтты. Сәйкесінше кешқұрым қараусыз қалатын орындарға маскүнемдер емін еркін кіріп шығып ластап кетеді дейді. Алматы ауданы аялдамаларына біздің баланс қазір. Ол былтыр управление транспорта болған баланс биыл бізге берді. На обслуживание, там, бәрін жинау, нету. Алматы ауданында бізде 235 аялдамасы бар. Оның ішінде теплый деген бір жабық. Ол 24 комплексасын осы. Олар аптасына 3 рет тазалайды. Былай состояниесін күнде қарап жатыр олар. Ал әкімдіктегілер енді жылай алдамаларға камералар қойып, қоқыс тастаған азаматтарды жазаға тарту арқылы тәртіп орнатпақ. Жалпы қазіргі уақытта елорда бойынша осындай 109 жылай аялдама бар. Нысанбай Қаламқас, Данияр Омар, Ренат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан.